Ақтөбе облысының аумағындағы жолдарда қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Әсіресе жүк көліктеріне қарақшылар шабуыл жасаған трассаны тәртіп сақшылары тәулік бойына бақылауда ұстайтын болды. Бұрын тек бір ғана патрульдік жасақ кезекшілікке шықса, енді олардың саны 10-ға дейін көбеймек. Қазір жүк көлігін тізгіндеген жүргізушілер кешқұрым Ақтөбе облысындағы жолдармен жүруге қорқады, өйткені бір айдың ішінде Ресейден келе жатқан екі көлікке қарақшылар оқ жаудырған. Бірінде жолаушы жарақат алса, бірер күн бұрын көлік жүргізушісі мерт болды. Қауіпсіздік шараларын күшейтуге осы жайттар себеп. Тәртіп сақшылары бұл оқиғалардың бір-біріне байланысы бар жоғын айтпай отыр. Дегенмен қала бойынша соңғы 5 жылда жоғалған қаруларды іздестіріп, жол бойындағы көліктерді тінтіп жүр екен. Қарақшыларға тап болған қос көліктің көрші елден келуіне байланысты ақтөбелік тергеушілер Ресейдегі әріптестеріне де сұрау салған. Сондай-ақ ішкі істер департаментіндегілер қанды оқиға болған күні Орынбор Ақтөбе жолымен жүрген көлік жүргізушілерінен көмек сұрап отыр. Әсіресе машинасына бейне тіркеуіш орнатқандар болса, хабарласуын сұрайды. Бір емес екі аса ауыр қылмыс тіркелді, сондықтан рейд ұйымдастырып көліктерді тексеріп жатырмыз. Ең бастысы Орынбор Ақтөбе трассасымен қатынайтын көлік жүргізушілері бейнетіркеушке түскен қадірлерді мұқият қараса екен, қылмыскерлер таспаға түсіп қалуы да мүмкін ғой.